Елімізде түрмеде отырғандардың санын азайту қажет. Және бостандыққа шыққан адамдар қайтадан қылмыскер атанбау үшін оларды жұмыспен қамту керек. Жаңадан жазылған қылмыстық атқару кодексінде осы мәселелер ескерілген. Бұл туралы бүгін мәжіліс депутаты Светлана Бычкова мәлімдеді. Оның айтуынша, абақтыдан қайтып келген адамның 40% қайтадан сол жерге оралады екен. Ал шетелдік тәжірибелерге сүйене отырып редакцияланған бұл кодекс қылмыскерлердің санын 4%-ға дейін төмендетеді. Сонымен қатар онда кәмелетке толмаған құқық бұзушыларды темір торға қамамай тәрбиелеу тетігі де қарастырылған. Енгізілген өзгерістерге сәйкес түрмеде отырған адам өзін тәртіп ұстап, қойылған талаптардың барлығын орындап отырса, оған берілген жаза мерзімі де қысқартылады. Және де бостандыққа шығар алдында оған психологиялық көмек көрсетіледі.